Ал, түсіндіріңіз маған видеоға, неге маған съемканы тоқтату керек? Я прошу прекратить видеосъемку. Не үшін? Прошу прекратить видеосъемку. Не үшін тоқтатуым керек? Потому что я не хочу, чтобы мое лицо потом появилось в соцсетях. Енді сіз мен алдыма келдіңіз ғой, журналистің жұмысына кедергі келтіріп тұрсыз. Я сізге сұратырмын ғой, сізге разрешение бар ма видео түсіруге? Қандай разрешение керек? Кімнен разрешение алуым керек? Аккредитация. Аккредитация не үшін алуым керек? Көшеде түсем көрсету үшін ба? Yes. Қандай заң бойынша? Сізге аккредитация болу керек. Не нәрсеге? Ну, видео түсіруге анау. Ол қай заңда жазылған? Сұхбат алу. Ол қай заңда жазылған? Қай заңда жазылған? Сіз Сарыарқа ауданының ішкі саясат бөлімінің қызметкерісіз. Дамир Хизматуллин дедіңіз, иә? Қай заң бойынша маған көшеде адамдарды түсіріп, олардан сұхбат алу үшін маған аккредитация керек? Мен сізге сұрап отырмын ғой, енді сіз не үшін сұрап отырсыз, анау не бойынша сұрап отырсыз? Анау Ресей Федерациясы сайлау бойынша ма, или экзит пол жүріп жатырсыз ба, оны сұрап отырмын. Экзит пол емес, көшеде адамдардың пікірін біліп отырмын, көшеде түсіріп жүрмін. Қай заңда тыйым салынған маған? Немесе мен көшеде түсіруім үшін қай заң бойынша мен аккредитациям болу керек? Мен сізге сұрап отырмын ғой, аккредитация бар ма, жоқ па сізде? Жоқ, менде аккредитация. Енді сізге тоқтау келесі видеосъемка. Не үшін? Қай заң бойынша? Сізде аккредитация жоқ қой. Көшеде түсіру үшін аккредитация болуым керек, иә сонда? Ну сіз бақ өкілдерісіз ғой? Иә. Иә? Көшеде түсіру үшін маған аккредитация керек. Иә. Қай заң бойынша? Закон о СМИ. Көрсетіңіз маған бабын. Мына көшеде адамдардан сұхбат жазып пікір алу үшін аккредитация керек дегенді. Мен ғимараттың ішіне кіріп жатқан жоқпын, әкімдікті түсіріп жатқан жоқпын ішіне кіріп. Мен көшеде адамдардың пікірін біліп жүрмін. Ресейдегі сайлау туралы адамдардан сұхбат алып, мына маңай түсіріп жүрсем, маған әкімдіктің, полицияның бірнеше қызметкері келіп, осылай көшеде түсіруге болмайды, аккредитацияңыз жоқ деп маған ескерту жасап жатыр. Қай заңда екенін маған түсіндірмейді.